Шілдайында қаладан алыс емес жерде орналасқан Алтын Көз лагеріне арыстық балалар жазғы демалысқа келген болатын. Олар Қызылжар өңірінде бір ай болды. Ал бүгін жеткіншектер шаһар маңындағы Грин Парк саябағында тынықты. Өрендер демалыстан қандай әсер алды? Тілшіміз баяндасын. Грин Парк саябағында мамандар балаларды құшақ жая қарсы алды. Бүлдіршіндердің қуанышында шек жоқ. Олар саябақ ішінде экскурсияда жүр. Сондай-ақ жануарларды тамашалап мәз мейрам болуда. Петропавл қаласы бізге өте қатынады. Бұяқтың табиғаты өте керемет, ауасы таза. Біз осында көп демалып жатырмыз. Бұл жақта бізді құшақ жая қарсы алды. Бүгін арыстық демалушылар осында күні бойы тынығады. Саябақ ұжымы балалардың жүздеріне күлкі сыйлай алғанымызға қуаныштымыз дейді. Балаларды көргенімізге өте қуаныштымыз. Бүгін оларға ойын-сауық ұйымдастырамыз. Бассейнге апарып, паровозға отырғызамыз. Сонымен қатар велосипедпен серуендетіп, түскі және кешкі ас ішкіземіз. Біздің саябақта осындай қайырымдылық шаралары жиі ұйымдастырылып тұрады. Кейін балғындарға аниматорлар көрсетілім қойып, көңілдерін көтерді. Бұдан кейін балғындарға тегін балмұздақ үлестірілді. Балалар түскі астарын ішкеннен соң бассейнде шомылып бой жазды. Жеткіншектер Теріскей өңірінде жыл сайын демалғымыз келеді дейді. Біз Петропавл да бір ай болды, бірақ көп жерлерге қыдырдық. Бүгін демалыс орталығына келдік. Бізге ұнаватыр, Петропавлдан кеткіміз келмей жатыр. Петропавл бізге ұнайды. Өйткені біз бұяқта өте көп қыдыртады. Кинотеатрға барамыз, музейге барамыз. Әр жаққа қыдыртады. Біз тағыдай лагерге қыдырып келіп демалғымыз келеді. Жалпы күнгейден облыс орталығына 50-ге жуық бала келген болатын. Бүгін олар қалада соңғы демалыс күндерін өткізуде. Ал ертең туған жерлері Арыс қаласына жол тартпақ. Бердімұрат Баймұқан, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.